Қайырлы күн, әріптестер! Өздеріңіз білесіздер, біздің өмірімізге жасанды интеллект қарқынды еніп келе жатыр. Бүгін сіздерді сондай бір жасанды интеллектпен таныстыратын боламын. Бұл жасанды интеллекттің мүмкіндігі кез келген тақырыбыңызға сай сізге тапсырмалар мен тест құрастыруға көмектеседі. Атауын видео соңында айтамын, соңына дейін көріңіз. Жасанды интеллектке кірген кезде дәл осындай іздеу жолағы шығады. Іздеу жолағына өзіміздің қажетті тақырыбымызды жазамыз. Қажетті тақырыбымызды жазғаннан кейін «Начните учиться» басамыз. Оны басқаннан кейін бізге түрлі тақырыптар береді. Осының ішінен өзіміздің қажеттімізді таңдап аламыз. Одан кейін әрі қарай кіргеннен кейін сол жақ қапталда қажетті тақырыпшалар бар. Осы ішінен қажетімізді аламыз. Алғаннан кейін бізге жасанды интеллект сол тақырыпшаға сай көптеген ақпараттар береді. Төменгі жағын қарап отырсаңыздар, «Упростить примеры викторины», «Задайте вопрос» деген батырмалар бар. Яғни «Упростить» деген сөз қысқаша мағлұмат береді, примеры, мысалдар келтіреді. Одан кейін викторинаға барсаңыздар, бізге тест сұрағын құрастырып береді. Қажет болса, осы ақпараттармен оқушыларыңызға тікелей сілтемесін көшіріп алып, бөлісуге болады. Бұл жасанды интеллекттің аты Tutor AI деп аталады. Сіздермен бірге болған «Лайықты ұстаз» жобасы. Бізбен бірге ұстаз деген атқа лайық болыңыздар.